Достар, мәдениет сарайының іші бұл күні балалардың риясыз күлкісіне бөленді. Білдіршіндер Аяз Ата мен Ақшақар өткен және жаңа жыл иелерімен бірге шыршаны айналып ән салды. Ертеңгілікке көп балалы аз қамтылған отбасылар арнайы шақырылған. Преддверии Нового года. Жаңа жылды корпоратив өткізудің орнына біз балаларға базарлық жасауды жөн көрдік. Олардың көңіл күйлерін көтеріп, қуаныш сыйлауға тырыстық. Қала әкімдігімен бірлесіп ұйымдастырған бұл қайырымдылық шарамыздың балаларға берер тәрбиелік маңызы зор деп ойлаймын. Қаржыны желге шашпай жаңа жылдық банкеттен бас тартқан департамент осылайша балаларға қуаныш сыйлауды жөн көріпті. Мекеме өз атынан 30 шақты бүлдіршінге тәттілер салынған жаңа жылдық сыйлық таратты. Біз жаңа жылда ертеңгілікке келдік. Бізге бәрі ұнады. Өте керемет. Ұйымдастырушыларға рахмет. Шақырған жандарға рахмет. Балалар бұдан бөлек жаңа жыл иесі тышқанның қатысуымен өткен ертегіні тамашалады. Айта кету керек, облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі департаменті биыл бірнеше қайырымдылық шарасын өткізді. Олар еріктілермен бірге тұрмысы төмен отбасыларға көмек көрсетті. Айжан Ақтаева, Айгүл Мырзағалиқызы, Бауыржан Смағұлов, Шахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат.